ассалаумағалейкум қадірменді көрермен тікелей эфирде жаңалықтар студияда алмат хамит кемедегінің жаны бір сын сағатта ортақ ешкімде сұрт сырт қалмауы тиіс тек қана мемлекеттің күш жігері жеткіліксіз болады зауалды еңсеру үшін әрбір азаматтың өзінің қолынан келетін үлесі қосуы тиіс бүгін қазақстан халқына үндеу жариялаған тұңғыш президент нұрсұлтан назарбаев осылай деді елбасы барша отандастарды басқа түскен қиындықпен бірлесе күресуге шақырды мен бұл қиын кезеңде ел жұртқа көмектескісі келетін және жәрден бере алатын адамдардың қаражаты жинақталатын республикалық қор құруды осындай жағдайда бұрынғыша отандық ірі кәсіпорындар да қолдауын көрсетеді деп сенемін ондай қорларды әрбір облыс орталығында және республикалық маңызы бар қалаларда құру қажет ол жұмысты тиісінше сол жерлердің әкімдері жүзеге асырғаны дұрыс ұлттық бизнес өкілдерінің ел жұртқа көрсетіп жатқан көмегі үшін ризашылығымды білдіремін мұндай мәрттік жалғасын табады деген үміттемін компаниялар иелері өз еңбеккерлеріне қаржылай әрі моральдық тұрғыда жәрдемдеседі деп сенемін отандық бизнес өкілдерін жалдамалы қызметкерлерді жұмыстан шығармауға шақырамын ірі инвесторлар үкіметпен әкімдіктермен бірлесе отырып өздері жұмыс жасап өңірлерде халыққа қолдау көрсетуге тиіс қазақстандықтар қиын кезеңдерде әрдайым бір біріне жәрдемдескен біздің бірлігіміз қиындықты еңсерудің кепілі қазақстан республикасының тұңғыш президенті нұрсұлтан әбішұлы назарбаев үндеуі соңында елбасы қазақстандықтарды наурыз мерекесімен құттықтады шуақты мерекеде әрбір шаңыраққа шаттықпен пен тілеймін барлық ауыртпалық бізді айналып өткей қазақстан бұл қиындықты да еңсеріп дамудың жаңа кезеңіне аяқ басады деп нық сенемін біз біргеміз деп жазды қазақстанда тағы 5 адам коронавирус жұқтырды қазақстан республикасы денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше дерек үш шеуі алматылық пен екі қарағандылық азаматтан анықталған олардың барлығы шетелден оралғандар болып отыр оның екеуі қарағанды қаласында олар 1972 және 1971 жылы туылған қазақстан республикасының азаматтары екеуі де 0324 рейсімен минск қарағанды ұшағымен келген болатын сол сияқты алматы қаласы бойынша үш адам тіркеліп отыр олар 1979 жылғы әйел адам бізге берлин қаласынан ұшып келді екінші азамат 1997 жылғы туылған ер адам франциядан ұшып келді және де бір жылғы әйел адам барлығын денсаулықтары жақсы республика бойынша 49 науқасы науқас тіркеліп отыр қайтыс болғандар арасында жоқ Осылайша елде қазір қауіпті үндетті жұқтырғандар саны 49 болды. Алматыда 22, Нұр Султанды 25 және қарағандыда 2 жағдайтыр келген. Айта кетей қазір ел бойынша стационарлық карантинде 860, үй бақауында 2611 адам алында. 23-ші наурызға дейін шетелде жүрген бес мүн қазақстандық елге оралады бұл туралы үкімет басшысының орынбасары ерлан тоғжанов ресми мәлімдеді вице премьердің айтуынша қазір бүкіл әлемде рейстер айтарлықтай азайып кеткен осыған қарамастан қазастандықтарға чартерлік рейстер ұйымдастырылыпты дегенмен бұл әуе сапарлары мемлекет есебінен жүргізілмейді жолақыны азаматтар өздері төлейді әлемде тәшта жалды бүгінгі күні 2246494 адам жұқтырған дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек қауіпті кеселден 88485 адам сауығып қатарға осылыпты. ал үндет 10049 адамның өмірін жалмаған жер жаһан бойынша күн сайын өсім 24 төрт асып тұр мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр қазіргі күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген негізгі ошағы аспанасты елі сонымен қатар италия иран испания мен францияда да ауру өршіп тұр ал ақш та коронавирустан айтыс болғандар саны 551-ге жетті. Ал көрші Қырғызстанда 6 жағдай келсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 33-ке жетті. Дәргерлер коронавирус кезінде қандай дәрілерді қолдануға болмайтынын айтты мамандар COVID-19 кезінде антибиотиктермен емдеу тиімсіз әрі қауіпті екенін алға тартады айтуларынша антибиотиктер бактериялармен мен кезінде ғана қолданылады ал вируспен соның ішінде коронавируспен күресте олардың еш пайдасы жоқ қайта өз өзіңді емдеу кезінде антибиотиктерді қолдану денсаулыққа қауіпті дейді ақ ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйым өкілдері де емнің ой осы түріне қатысты ойларын айтты мамандар коронавирус инфекциясын жұқтырғандарға антибиотиктер берілмейтінін алға тартуда оларда дерттің алдын алу үшін қажеті жоқ екенін айтады ресей елінде тәж вирустың геномені толық анықталды анатолий смородинцев атындағы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары індет жұқтырған науқастан SARS-CoV-2 коронавирусының алғашқы толық геноменін анықтады бұл ақпарат жұқпалы ауруды емдеуге арналған вакциналар мен вирусқа қарсы препараттарды жасауға көмектесеттейді. дейді жалпы мамандар сарсков екі вирусына жасалған генетикалық талдаудың оның таралуы мен эволюциясын түсіну үшін маңызды екенін айтады бүгіннен бастап елде коронавирусты анықтайтын жедел сынамалар қолданыла бастады бұл сынамалар арқылы күніне 15 мүн мың адамды тексеруге болады сол себепті түрік жұртшылығы дәрігерлерге қошемет көрсетті жалпы ішкі істер елде карантинге алынғандар саны 9800 адам екенін айтты жалпы сақты шаралар аясында түркия халқы шетел азаматтарының елге кіруіне тыйым салды топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған меруерт қыдырбайқызы елдана сәрсенбаева жетісу телеарнасы елімізде 72 кәсіпкер жеке табыс салығынан босатылады оларға төтенше жағдай кезінде халықты азық түлік қажетті тауарлармен қамтамасыз ету жолдары толығымен қарастырылған мемлекет тарапынан беріліп отырған жеңілдік 10 пайыз жалпы бұл жұмыстарға 32 миллиард теңгеден аса қаражат бөлу көзделіп отыр сондай ақ шағын және орта бизнес өкілдеріне мүлік салығынан бөлек басқа да берешектерін төлеу уақытша тоқтатылды ал кәсіпкерлер қазіргі күндері сауда саттыққа негісіз бағаны өсіру фактілері тіркелген жағдайда қатан түрде жауапқа тартылады қазақстанда коронавирус жайында жалған яғни фейк ақпараттардың көптеп көптеп таралуы халықты шатастырып жатыр осы ретте қазақстан республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі дәурен абаев елімізде жаңа сайт қосылғанын мәлімдеді ол жақсы жаңалықпен фейсбук әлеуметтік парақшасында бөлісті енді елдегі ресми деректерді тек коронавирус екі порталынан алуға болатынын хабарлады құрметті достар қазір азаматтарды коронавирусқа қатысты жедел әрі сенімді мәліметтермен ақпараттандыру ең маңызды мәселе кей уақытта қоғамды мен қарым қатынастың жеткілікті дәрежеде тиімді болмай жатқанын мойындау керек түрлі ақпарат құралдары әсіресе мессенджерлер арқылы жалған ақпараттың таралуы көптеген қиындықтар туындатуда осы орайда коронавирус екі мың жиырма нүкте сайтының іске қосылғанын хабарлаймын бұл ресурста төтенше жағдай бойынша карантин кезіндегі тәртіп пен мемлекеттің коронавирусқа қарсы жасап жатқан шаралары жөнінде сондай ақ желіде тараған жалған мәліметтерді теріске шығару және басқа да барлық өзекті ақпараттар жинақталады сайтта елдегі ахуалдың нақты деректерімен қатар аурудың алдын алу жолдары белгілері жайында толық ақпарат қамтылған бұнан бөлек министр порталда сұрақ жауап айдары бар екенін айтты азаматтар үшін сайтта арнайы сұрақ жауап айдары болады ол жерде әрбір пайдаланушы өзіне қажетті сауалына жауап ала алады сіздерден осы мәліметті таратуды және сенімді ақпарат көздеріне ғана жүгінуді сұраймын адамдықтан аттағандар әшкере болды алматы қаласында бір миллион масканы жоғары бағамен сатқан азаматтар ұсталды арнайы рейд барысында анықталғандай олардың кәсіпкерлік қызметпен айналысатын рұқсат құжаты болмаған соған қарамастан шаһардың төрт нүктесінде медициналық бетперде қонын шарықтатып сатып үлгерген тексеріс барысында заңсыз саудагерлерден жалпы сомасы 191 миллион теңге болатын 1 миллион 55 бес маска анықталды барлығы да алматы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасына үлестірілді ал аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 214-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды айта кетсе, қазіргі таңда елімізде күніне 365 жүз маска шығарылып жатыр бұл өндіріс көлемін 1 миллион данаға жеткізу көзделген қадірменді көрермен әзірге айтар ақпарат осы біз өздеріңізбен он нөл жүздесеміз